Шежірелі Шардара қаласында ашылған Болашақ білім беру орталығына білікті білім алуға шақырамыз. Бізде 4-11 сынып оқушылары қабылданып, олар арнайы Едукон баспасының оқулықтарымен оқытылады. 4-5, 6 сынып оқушыларын Назарбаев зияткерлік мектебіне, Білім инновациялық лицейіне және Дарын мектептеріне кешенді түрде дайындаймыз. 7-9 сынып оқушыларын мектеп бағдарламасымен оқыта отырып, 10-11 сыныптарды бітіруші түлектердің ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындығын нығайтып, оларды бейінді пәндер бойынша дайындаймыз. Жаңа орталықта шетелде білім алған және үш тілді жетік меңгерген бірнеше тәжірибелі ұстаздар дәріс береді. Балалардың жан-жақты білім алуына жағдай жасайтын орталықтың келешегі жарқын, жас ұрпақ үшін маңызы зор. Білікті білім алғыңыз келсе, бізге келіңіз.